Жастар ұлттың басты капиталы тақырыбында алғаш рет жастар форум өткен болатын. Форумның қорытындысына қала әкімі Ғабидолла Әбдірахымов қатысты. Шара барысында шымкенттік жастар елімізге танымал спикерлермен танысып, ерекше әсерге бөленді. Сондай ақ қорытынды жиында қала әкімі де өзінің өмірлік тәжірибесімен бөлісіп, жағымды жаңалықтармен бөлісті. Мәселен, соның бірі алдағы 2 жылда 8500 орындық жатақхана салынуы жоспарда бар. Шымкент қаласында жастарға арналған мұндай ауқымды шара алғаш рет өтті. Елімізге танымал тәжірибелі бизнес өкілдері, блогерлермен қатар спортшылар жастармен кездесіп, өз салалары бойынша ақпараттар берді. Мұнан соң қала әкімі Ғабидолла Әбдірахымов форум қатысушыларымен кездесті. Қала жастарын өзге өңірлерге кетпей, үшінші мегаполисте қалып жұмыс жасауға кеңес берді. Немесе білімін жалғастырамын деушілерге қазақстандық оқу орнын бітіріп, содан соң шетелде білім алуға шақырды. Сонда ғана айырмашылық байқалады дейді. Шетелде алған білімінің нәтижелі тұстарын бөліскен ол, жастарды білімін ұштастырып, қоғамға үлес қосар азамат болуға шақырды. Бүгін жастар барлықтан жиналып отырсыздар. Білесіздер, тәуелсіздік күнінен бастап елбасымыз жастарға деген көзқарасы, жастарға деген көңілі әрқашан оң болған, әрқашан ең бірінші приоритет ретінде қараған. Қала әкімі жастарға инстаграмда комментария жазып уақыт өткізгенше жұмыс жасаңдар. Мен студент кезімнен ата-анама жүк салмайын деп еңбек етіп бастадым. Отбасың елің мақтанатын тұлға болып қалыптасуды қазірден баста. Қолынан келмейді ме мойыма деп мотивациялық сөздерімен көпке ой салды. Форумға шақырылған қонақтар да оған қатысқан жастар да дән риза. Себебі жетістікке жеткен елге еңбек арқылы танып жүрген азаматтармен танысып, тілдесудің әсері ерек болса, жалындап тұрған жастардың көзіндегі ұшқынды көрген танымал азаматтардың қуанышы бөлек. Ұйымдастырушыға үлкен алғысын білдіргім келеді. Біріншіден осы форум ұйымдастырушыларға, Жандос Қалтай бауырымызға, және де бүгін Шымкент қаласының әкімі келіп отыр, Ғабидолла Рахматоллаұлы. Бұл кісімен жақын танысып, бізді тамаша қабылдап жатыр, бәрі жақсы, деңгей өте зор. Посетил данный форум и сидел очень завлекающе. На самом деле пришел всего на пару часов, но сидел с самого начала до конца. Форум был отличный, очень познавательный, очень такой развивающий, мотивирующий. На мой взгляд, данный форум является толчком для нашего города и в целом для нашей страны. Я очень впечатлен и желаю всем успеха. Жастардың қала әкімімен өткен жиыны оларға үлкен серпін сыйлады. Себебі алдағы 2 жылдың көлемінде 8500 орындық жатақхана салынбақ. Оның 3500-і жеке кәсіпкерлер мен оқу орындары тарапынан салынса, 5000-і қалалық жергілікті бюджет қаражатынан бой көтермек. Қала әкімінің айтуынша оған арнайы жер бөлінген, келер жылы қаражат жағы қарастырылатын болады деді. Гүлдана Бекбаева, Нұрболат Әмір, Роман Пірімқұлов, Нар Ньюс.